Бүгін міне сіздерге далада, Жапан далада жалғыз қалған кезде қалай өмір сүру керек екен техникаларын үйрететін болған. Не істеу керек, ондай ситуацияда қалай действовать ету керек екен. Жақсы ма? Ол үшін ең бірінші не керек? Қорықпау керек, бізге саспау керек. Ер адам болғаннан кейін сабыр ету керек. Біз ер адам болғаннан кейін даладан, любой жерден тамақ тауып алып жіберетін адамбыз. Соны ескеріңіздер. Жақсы ма? Жақсылап іздесең, любой жерден тамақ тауып алуға болады. Опа, мынау не нәрсе? Міне, пожалуйста, не айттым, тура жаңағыны айттым ғой. Дұрыстап іздесең табасың. Шашлык тауып алған соң лавашымен. Көрдіңіздер ма? Суасымен еще.